Жамбылда рапс дақылын өсіру бойынша шаруалар қызу іске кірісті. Өңірдегі жет ауданда дақылдың күздік түрі егілуде. Айталық, Жамбыл аудандағы шаруа қожалықтары белгіленген жоспарды артығымен орындадық деп отыр. Ондағы мамандар келер жылдан мол өнім күтіп отыр. Жамбыл ауданындағы мына егін алқабында 270 гектарға рапс дақылы себіліп жатыр. Жоспар бойынша 100 гектар жерге дақыл егілу керек болған. Алайда нарықта рапсқа деген сұраныс артып келеді. Сол себепті біз келер жылдан мол өнім күтіп отырмыз, дейді мамандар. Бұл күздік тұқым арнайы Шығыс Қазақстан облысынан жеткізілді. Алайда егін алқабында қиындықтар да жоқ емес. Шаруалар қараусыз қалған үйір-үйір жылқылар егін басындағы көшеттерді таптап тастайды деп наразы. Біз малмен күресіп үлгермейміз. Бәрі тапталып жатыр. Дақылдық жапырақтары өте нәзік. Отарды айда үлгермейміз. Біз егін алқабын қоршағымыз келеді, бірақ оған күш пен ақша қажет. Айта кету керек, бүгінде дақыл облыстағы Сарсу, Талас, Мойынқұм аудандарында климаттық жағдайы мен топырақ құнарына байланысты өндірілмейді. Ал қалған жет ауданда бұл рапс өсіру бойынша жұмыстар мықтап қолға алынған. Көктемде жер жыртып, егін егіп, күзде мол өнім жинауға тырысатын шаруалар да бұл дақылды алдағы уақытта қайта өсіруге ерекше ықылас білдіруде. Өйткені рапс өнімін өндіруде егін шаруашылығында түсетін табысты ұлғайтуға мүмкіндік бермек. Әсел Ишанбек, Асылбек Жолшыбек, 77 News.